Ел жаңалықтары. Биыл қызылордалықтар 185,6 мың гектар жерге егін екті. Бұл былтырғыға қарағанда 2200 гектарға кем, ал күріш 5300 гектарға дейін азайды. Оның орнына мал азығы мен бақша дақылдары 4,7 мың гектарға дейін көбейген. Бұл Сырдарияға судың аз келуіне байланысты қабылданған шаралар. Бүгінде Шардара қоймасынан Дарияға 550 текше метр шамасында су түсіп жатыр. Ал Көксарай реттегішінде су қалмаған. Енді егін піскенше қандай амал қыламыз? Мамандардың болжамағандай. Тілшіміз айтсын. Өңірдегі ірі шаруашылықтардың бірі күріш егісінің көлемін 500 гектарға қысқартты. Басты себеп суармалы су көлемінің азаюы. Өңірдің басты дақылын қысқарта беруге болмайды. Өйткен аймақтың табиғи ерекшелігіне байланысты жер сорланып, тұзданып кетеді. Сондықтан жоғарыдан келетін су көлемін реттеу қажет дейді тәжірибелі диқан Асқар Алекбаров. Жоғары жақтағы Тәжікстан, Өзбекстан елдеріндегі суармалардың есін біз сводкасын қарап отырамыз. Бізге ақпар келіп отырады. Су көзе қарап отырсаңыз, олардың су қоймаларының бәрі қай кезде тұрмаса да толып тұрады да. Ал ең соңындағы Шардара, біздің Көксарай деген, Көксарайда су жоқ қазір. Шардарада уже Шардараға жиналған суды біз қазір алып отырмыз. Я біз өзімізге тиесілі су қажет лимит суды біз еліміз, мемлекетіміз алып тұрса, өзінің мүддесін қорғап, біз бұндай тапшылыққа жол бермеймін, жол тапшылықтың алдын алуға болар еді. Жаңақорған, Қармақшы, Қазалы аудандары биыл көктемгі су тапшылығын айтарлықтай сезінген. Осыған байланысты арнайы мамандардан жұмысшы тобы да құрылған. Көктемгі жұмыстарына енді әрине су аздығы өз әсерін тигізді. Күрішті суаруға байланысты әрине кезектілікке қоюға мәжбүр болдық. Сонымен қатар қашыртқыдағы суды қайта пайдалану үшін 97-тен астам насос қондырғылары орнатылды. Биыл Сыр өңірінде егін көлемі өткен жылмен салыстырғанда 2200 гектарға кеміді, ал күріш 5300 гектарға азайып, орнына мал азықтық және бақша дақылдары егілген. Мамандар диқандардың еңбегі еш кетпеу үшін тиісті шаралар қабылданғанын айтып отыр. Үйлестіру комиссиясының бекіткен нәрсесі 3-9 миллиард өзінің несімен келеатыр. Осы егістікке өзі вегетация кезінде 3-6 миллиард боп бекітіп берген аралса деп басым инспекция. Соның қазір 1-1 миллиардын алып отырмыз. Енді қалып қалған енді 2-5 миллиард. Мемлекетаралық комиссия бекіткен су көлемі күзге дейін белгіленген көлемде облыс аумағына келеді деген болжам бар. Нұрлан Жақпеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы.